17 қаңтар барша христиандар үшін маңызды саналатын Рождество мерекесі. Себебі Рождество Иса пайғамбардың туған күні. Рождество мерекесінің мағынасы сүйіспеншілік, бейбітшілік, рақымшылық барлығына кешіріммен қарап, әркімге тек жақсылық тілеу, жалпы адамзат баласын сүюмен келісімде өмір сүру дегенге келіп тіреледі. Айтулы мереке кеше шаһарымыздағы мәдениет сарайында Әулие Николай шіркеуінің ұйымдастыруымен өтті. Хочу, во-первых, поздравить всех горожан. Алдымен барша қала тұрғындарын, оның ішінде христиандарды айтулы мерекемен құттықтаймын. Біз үшін бұл күннің маңызы зор. Себебі Рождество Иса пайғамбардың туған күні. Бүгін осы мерекені атап өту үшін мәдениет сарайына жиналдық. Біздің қызметкерлер мен оқушыларымыз жиылған қауымға жақсы мерекелік көңіл күй сыйлайды деген үміттемін. Сахнаға шақырылған Әулие Николай шіркеуінің әкесі Николай мырзаны жиылған қауым қошеметпен қарсы алды. Шіркеу басшысы ең алдымен айтулы күннің шығу тарихына тоқталып, кейін барша жұртты мерекемен құттықтап, жаңа жыл жақсылығымен келсін деп өз сөзін аяқтады. Мы к этому празднику готовимся мы к нему 40-дневным постом. Біз бұл күнге алдын ала дайындаламыз, ораза тұтамыз. Бұл күні туылған пайғамбар біздің құтқарушымыз. Осы кісіні пір тұтып, осы кісінің құрметіне айтулы күнді ерекше атап өткіміз келеді. Мерекені атап өтуді әрине өз шіркеуімізде бастаймыз. Кейін қала тұрғындары үшін арнайы мерекелік шара өткіземіз. Бұл біз үшін дәстүрге айналған. Шаһарымыздағы мәдениет сарайында өткен мерекелік шараға Әулие Николай, Әулие Покровский шіркеулерінің қызметкерлері және тәрбиеленушілері қатысты. Я не принимала в таком роде мероприятий. Мен мұндай шараға алғашқы рет қатысып отырмын. Шіркеуге барып сабақ алып жүргеніме 5 жыл болды. Қатты қобалжып тұрмын. Занимаюсь в воскресной школе уже 11 лет. Менің шіркеуге барып сабақ алып жүргеніме 11 жыл болды. Әрине, мерекелік шараларға қатысқан қатты ұнайды. Әсіресе басқа қалаларға барып, өнер көрсеткенді ұнатамын. Рождество мерекесі әсіресе балалар үшін қызықты өтеді. Өйткені оларға бұл күні ерекше назар аударылып, неше түрлі ертегі кейіпкерлерінің қатысуымен қойылымдар ұсынылады.